Көкшетауда үймаңнан шұңқыр қазамын деген азамат өзіне қабыр қазғандай күй кешті. Бір жарым сағат бойы топырақтың астына түсіп кеткен азаматты құтқару оңай болмады. Баспанасына құбыр орнату үшін көкшетаулық азамат дуалдың астыңғы жағынан шұңқыр қазған. Кенеттен қуыс топырақ опырылып кетіп, атпалдай азамат шұңқырға түсіп кеткен. Нығыздалған топырақтан тек басы көрінген жігітті көршілер бір сағат бойы алып шығара алмаған, сөйтіп құтқарушылардың көмегіне жүгінуге тура келіпті. Пострадавшему оказывалась психологическая помощь. Оған психологиялық көмек көрсетілді. Шығарғаннан кейін аяқ қолының ұштарын сезбей тұрғанын айтты. Өзін жайсыз сезінгендіктен оны жедел жәрдем қызметкерлері алып кетті.